Армысыздар, 24 кезет арнасында мәдениет жаңалықтары. Студияда Алтынай Нүгербек. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әртестеріміз сіздерге мәдени өмірдің басты жаңалықтарын жеткіземіз. Ол меццо-сопрано есі және бүгінгі күні операдағы жетекші әншілердің бірі. Елена Образцованың дүниеден өткеніне көп болған жоқ. Елордалық Астана опера театрының шығармашылық ұжымы ұлы орындаушыға арналған еске алу күнін өткізді. Толығырақ алдағы сюжетте. Кешті өткізуге негізгі себепкер болған Астана опера театрының музыкалық жетекшісі Абзал Мухидинов. Концерттік бағдарламада Елена Образцованың репертуарынан туындылары орындалды. Оларды орындаған Астаналық опера және балет театрының солистері. Олар Астана ұлттық сурет галереясының сахнасында өнер көрсетті. Айта кету керек, кештің әншілері сонымен қатар меццо-сопраноға ие орындаушылар. Олардың қатарында Дина Хамзина, Салтанат Мұратбекова, Гүлжанат Сапақова және Татьяна Вицинская бар. Опера жұлдызы әлемдік өнер тарихында өшпес із қалдырғаны сөзсіз. Дина Хамзинаның айтуынша, Елена Образцова орындаушының кәсіби түрде қалыптасуына өз ықпалын тигізген. Елена Образцованың мен өмірімдегі алатын орны өте зор деп айтқым келеді. Себебі мен сонау музыка әлеміне ең алғашқы қадам басқан кезімде сол кісінің пластинкасы арқылы тыңдап оның жасаған фразировкаларын, ол кезде мен оны саналы түрде түсінбеймін. Дегенмен сол кісінің жасаған нәрселерін мен өзім қайталап, соны жалпы айтқанда көшірме қылып та айтып жүрдім. Елена Образцова КСРО халық әртісі, социалистік еңбек батыры, Ленин сыйлығының лауреаты, орындаушы мықты педагог, әрі өте ақ көңіл жан болатын. Астана опера театрының көптеген солистері ол әртіске қарап бой түзеді. Елена Образцованың даусындағы айқындылық оның өнерге деген махаббатын, отанға деген сүйіспеншілігін білдірді. Оның музыкалық таспалары, өйткені сондағы әншінің керемет даусы біздер үшін естен кетпес естелік. Бұл кеш сахнасында сондай-ақ Астана опера симфониялық оркестрі мен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Абзал Мухидиновтың жетекшілік етуімен театр хоры өнер көрсетті. Сопрано иелері Салтанат Ахметова мен Айгүл Ниязова концертке ерекше нәр берді. Шетелдік мәдениет пен өнер әлеміндегі ең маңызды ақпараттарды біздің оқиғалар дайджест айдарынан көре аласыз. Бүгін Нью-Йорк тұрғындары атақты Франс Легардың «Көңілді жесір әйел» операсын бағалауларына мүмкіндік бар. Спектакльді қойған танымал режиссер және бродвейлік мюзиклдардың хореографы Сьюзан Строман. Оның еңбегі жолында продюсерлер, байланыс сынды қойылымдар бар. «Көңілді жесір әйел» режиссердің Метрополитен опера сахнасына қойылған алғашқы жұмысы. Легардың атақты шығармасы 1905 жылы қойылымның тұсаукесілген сәттен бастап көрермен көңілінен орын алды. Оперетада Гананың «Вилла» туралы әні, Даниелоның ариясы және вальс дуэт сынды танымал нөмірлері бар. Жесір миллионер атанған Гана Главаридің рөлі Рене Флемингке бұйырды. Гананың ғашығы Даниланы Натан Ган сомдады. Алек Шрадер жас ақ сүйек Камилада Руссильонаны ойнаса, Томас Ален Барон Зета партиясын орындады. Ал оның әйелі Валансиенаның образын келтірген бродвей әншісі Келли О'Хара. «Көңілді жесір әйел» қойылымына режиссерлік еткен Эндрю Дэвис. Оперетта ағылшын тілінде орындалды. Жаңа аударманы жасаған Джереми Сэмса. Спектакльді Нью-Йорк тұрғындары 20-шы, 23-шы, 28-шы және 31-шы қаңтар күндері тамашалай алады. Өміріңізді тек қызықты оқиғалар мен жақсы жандардың ортасында өткізіңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыз. Аман саулықта, қайта жүздескенше.